Сыр тегін бағылады. Батыс Қазақстан облысының Шежін ауылында тұрғындар ортақ шаруашылық кооперативін құрып, малын біріктірген. Агроқұрылым төрағасы әрбір аналық басқа мемлекет тарапынан субсидия алады. Сол қаражат есебінен тұтас елді мекеннің ірі қарасын ақысыз бағып отыр. Бұған қоса зеңгі баба тұқымын асылдандыруға да мүмкіндік жасады. Шаруалардың жай-күйімен танысып қайтқан аймақтағы әріптесіміз тақырыпты жалғастырады. Әдетте кезгелген ауылда мал бағатын бақташы табыла бермейді. Болған күннің өзінде әрбір ірі қараға айына кемінде 1000 теңгеден сұрайды. Ал мұндай ақыны төлеу шаруаларға оңай тимейді. Шежін елді мекеннің тұрғындары түлікті тұрақты бақтырудың оңтайлы жолын тапты. Өздері ауызбіршілік танытып, ортақ кооператив құруға келіскен. Әрине, алғашында көбісі күмәнмен қараған жасырмады. Әйткенмен кейін жобаның нәтижелі екеніне көз жеткізген. Малдар бес қозыны кетіп қалып жүрді ғой, енді бақташы болмағаннан кейін сол. Өздеріміз барып айдап келіп жүрдік малды. Сол мәселе болды қиынына. Кооператив 2020-дан бастап істеп жатыр. Оның бір жақсы бізге, например, мал бесплатно бағылады әншейін. Мен осыған қазір бес сиыр қосып отырмын. Бес баспақпен. Жақсы болай. Мал бағылып жатыр. Күнде айдап келеді әйтеуір малымыз. Жоғалып жатқан жоқ қазір. Бұрынғыдай. Қазір кооперативке 300-ге жуық шаруа тіркелген. Агроқұрылымда 800 шақты ірі қара бағылып жатыр. Бақташы көктемнен қара күзге дейін еңбек етеді. Жалақысын алу үшін әр үйден ақша жинап әуре болмайды. Кооператив төрағасы оған өз қалтасынан төлейді. Ал төраға мемлекет есебінен субсидия алады. Биыл екінші жыл СПК төлеп тұр ақшасы нормально. Мен 160 мың аламын қазір айына. Таңертең айдап кетемін 7-де. Кешкі 7-де айдап келемін 8-де 7-де. Қазір күн қысқарып жатыр жайлап. Жыл сайын былай қар түскенше бағып жүрміз ғой енді. Ортақ кооператив құру арқылы шаруалар малды асылдандыруға да мүмкіндік алды. Етті, сүтті бағытта 30 шақты асыл тұқымды бұқа сатып алынған. Тұрғындар алдағы уақытта ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруге де ден қоймақ. 18 айдан жоғары аналық бастарға үкіметтен әр басқа 10 мың теңгеден субсидия төленеді. Енді осы келесі жылға қарай қарап отырмыз. Егер осы субсидия мал азығына беріледі деп жатыр. Егер сондай болса, мына мал азығымен уже жұмыстануды СПК-ның арқасында ауыл тұрғындарына мал азығына келеді. Халыққа тиімді болғасын, тегін бағылғасын, халық уже малмен малға қызыға бастады. Енді тұрғындар қой шаруашылығына да бөлек кооператив құруға кірісті. Қазірдің өзінде 20 шақты асыл тұқымды қошқар әкелінген. Ұсақ малға да мемлекеттен субсидия қарастырылған. Сәйкесінше шаруалар бұл қаражатта бақташының жалақысы мен малдың жемшөбін дайындауға жұмсай алады. Еркен Асмадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, қорытынды жаңалықтар.